Assalamu alaikum dostlar, kalaysızlar. Bugün sizlere paydalı akbarat sunamız. Kanalıma yazılıp, videoya like basmayı unutmayınızlar. Bugün sizlere Grand Tutkan Naubayxana Biznes Planı görsetmek olamız. Yani bu nam sürü, samsap sürü kəsibinden alan Naubayxana Biznesi. Bıldırğı jılı Grand Tutkan Plan. Sizler de öz xajetliklerinizde jaratsanızlar boladı. Мінекей бұл жерді білесіздер, өз аты жөніміз, өз мәліметтеріміз толтырып алғаннан кейін бизнес жобаның мақсатын жазамыз. Мақсатын жазғанда біз бұл жерге былай жаздық. Бұл кісінің орналасқан жерінде наубайхана жоқ болған, сондықтан бұл өзекті тақырып болып отыр. Өзекті тақырып болғаннан кейін оның маңыздылығын, не үшін керектігін бұл ауылға, ауданға сол бойынша жаздық және де өзінің тәжірибесі болған onu da kosa gettik. Sonra hatta cumhurska adam alamız deyip onu da kostuk. Günüm değerinin asortimentini yazdık. Tandırdan, tandır samsa. Şimdi batondan deyip. Müneki. Odan kıyım varıp gerekli zatlar yazdık. Tandırgan alan peş, samsağan alan peş. Yani de kala denlik, mara denlik siyahtı. Kanditerski stol. Yani de jınağı ülken kanditerski peş. Ve sonmen qatar xamir dayındauğa arnalğan testames yazdık. Barlıq suma bul sumanı qazir men 1 milyon 476.800 tengeye özgertip koydum. Bıltırğı jılı bul 1 milyon 380.000 tenge bolğan sumen grant tutqandığın. Bilğı jılğa arnalıp özgertilip koydu dayın. Yani de mına jerden anandardıñ bağalarını odan keyin ayına satatın kölem barlıq tolıq jazılğan qarap otsañızdar. Mineki qarañızdar bul jerde narıktık baga men jazganbız bagalarda. Bu zattardın bagasında, önümnün bagasında. Bulayın zattardı brand markası men jazganbız. Önümnün bagaları narıktık baga men jazdık. Karasanızlar, aspandan alınan baga jok. Narıktık baga, yani bıltırık baga men esepdelip tur. Eğer öz aymağınızda mümkün kımbat mümkün arzan bolar, soğan sekiz özgertip olsanız bolat. Sonmen qatar satılım kulemi jäne de aylık jıllık satılımlar tolık esepteledik. Mına jerde bir aylık satılım 945 mıŋa çıkkan. Tört önümden endi onun alınatın içinde расходтары var. Qazir mine 2024 25 26 jılğa satılım. Yani satılım josparın jazganbız. 24'te 9 ayğa, 25 men 26'da 12 ayğa tolık. Неге 9 айға десе, біз түсініктемесін жазып қойғанбыз. Сәуір айынан бастап жүзеге асады деп. 24-те ал 25-26-да толық 12 айға. Және мінекей шығыстарға түсініктеме беріп кеткенбіз. Еңбекақы мысалы, қызметкердің әлеуметтік аударымы, аренда шығыны деген сияқты барлығын көрсетіп кеткенбіз. Бұл жерден шатаспаңыздар, барлық кәсіпке байланысты қандай шығын бар? Доставка шығыны болсын, ол рекламаның расходы болсын, барлығын жазыңыздар, қалдырмай. Өйткені сол бойынша сұрақтар қойылады. Мысалы, бұл жерде бізде айтқанбыз, мына жерде жарнама расходы жоқ, неге себеп еткен бұл жолдың бойынан ашылатын болған, адамдар көп өтетін жерден. Оның өзі тиімділік болған мысалы, оның өзін жаса кеткенбіз. Міндетті түрде 7-ші бөлімде шығыстар мен кірістерге осылай түсініктеме беріп кетіңіздер. Анық қылып. И одан кейін жалпы түсімнен шығыстарды алып тастап, бір жылдық пайданы есептеп қоясыздар осылай. Мен мынау былтырғы жылғы бағамен есептелген, биыл мүмкін қымбаттаған шығар. Мүмкін арзандаған шығар, осыңдар өзгертіп алсаңыздар болады. Немесе осы менде жібере берсеңіздер болады, өйткені нарықтық бағадан қатты жоғары баға емес бұл. Енді қазір біз 8-ші бөлім, ол жерде білесіздер өздеріңіз негізгі жазылатын нәрселерді. 8-ші бөлімде. 8-ші бөлімде ол жерде өнімнің бағасы тұтынушылары бойынша жазылады. Тұтынушылардың номері жазылады. Номер деген жерге біз жазбай кеттік, өйткені күнде әртүрлі адамнан алады, оның барлығын нөмірін жазу мүмкін емес. Мысалы, Аббас қасының барлығын толтырдық.
Yani kaç yerde açılat, kim satıp alat, kanday niyazı talaplar var, kim kasıp belirli boğan konkurentler, onun varlığını yazgamız. Sizler de öz gazetenizde osla yazarsızlar, nemese dəl osla yazıp barsanız da bolat. Bıldırğı jılı osı planmen biz ауылды жерде грант тұтқанбыз мынау байқанаға. Биыл да ұтуға шансы бар бизнес план бұл. Енді 9-шы бөлімді білесіздер, біздің әлеуетті тұтынушыларымыздың табысы жайлы және жылына қанша рет алады және де статистикалық ақпаратты қайдан алдыңыз деген сұраққа жауап беру керек және конкурент кім, оның барлығын жазып көрсеттім, статкоп сайтын жаздым. Сіздер де жазып қоясыздар. Одан кейін ашылатын орын, орын нақты қай жер, не үшін ол жерден ашасыз және де сіздің қызмет өніміңізді клиенттер қалай біледі, келеді. Сол бойынша да 11-ші бөлімді сіз шикізат алатын таныстармен өзіңіздің бәсекелестік артықшылықтарыңызды тізіп тұрып жазып көрсетуіңіз керек. Негізі 400 МРП бизнес планы қатты қиын емес. Есеп қисабынан жақсылап өтсеңіз, одан кейін алатын заттар міндетті түрде маркасымен және ерекше жаңа идеяға жазсаңыздар, грант ұтуға шанс өте көп. Бизнес план пайдаларыңызға жарасын, каналға жазылып, видеоға лайк басып, қолдап отырыңыздар, себебі бізде алдағы уақытта бұндай бизнес пландар, тегін сабақтар бізде өте көп деп шығады. Ал егер дайын бизнес пландар керек болса, бізде дайын бизнес пландар бар. Қол жетімді бағада профильдегі сілтеме арқылы WhatsApp-қа өтсеңіздер болады. Баршаңызға сәттілік тілейміз. Грант иегері атаныңыздар.